Біздің балабақшамызда мынандай ұлттық құндылықтарымызды балаларға дәріптеу мақсатында этно ауылымыз бар екен. Балалар, қараңдаршы, мына этно ауылымызда біздің қазақ халқының ауылдағы тіршіліктері көрсетілген. Қараңдар, балалар, әдемі ме? Жайлауымыз, кең даламыз, иә, балалар? Міне, жануарларымыз, қазақ халқының ұлттық бұйымдары, қараңдар, балалар. Міне, ұлттық үйіміз, киіз үйіміз, киелі бесігіміз. Және, балалар, қараңдар, қандай әдемі алтыбақанымыз мына жерде жайласқан. Сендерге біздің кішігірім этно ауылымыз ұнады ма? Иә. Балалар, мына бұрышқа қараңдар. Қандай әсем, әдемі. Бұл бұрыш біздің қазақ халқымыздың ұлттық құндылықтарына арналған. Балалар, қараңдаршы, бірінші қатарда нелер көрсетілген, балалар? Ұлттық әшекей бұйымдар деп жазылған екен. Қане, қандай бұйымдар екен? Жүзік, қайталаймыз. Жүзік, мынау сырға, бұл алқа, қаптырма, шашқа тағатын шолпы және қолымызға тағатын не екен? Білезік екен. Мына қатарда не көріп тұрмыз, балалар? Бұл қатарда міне ұлттық киімдерімізді есімізге алайықшы, қане, есімізге түсірейік. Қане, ле, ле, көйлек, ле, ле, көйлек. Пан, пан, шапан. Шапан екен, балалар. Ле, ле, сәукеле. Керемет, жарайсыңдар, біледі екенсіңдер. Ал бұл қамзол. Зол, зол, қамзол. Балалар, менің үстімдегі не екен? Қамзол екен, керемет. Ік, ік, етік. Бірге қайталаймыз. Ік, ік, етік. Я, я, тақия. Керемет, жарайсыңдар, балалар. Балалар, енді мен сендермен ұлттық құндылықтар деген ойынды өткізбекшімін. Қараңдар, менің оң қолымда ұл балаларға арналған тақия, ал сол қолымда мен қыздар үшін сәукеле алып келдім. Мен осы бас киімдерді сендердің бастарыңа кидіріп сұрақ қоямын, ал сендер дұрыс жауабыны айтуларың керек. Келістік пе, түсіндіңдер ме, балалар? Иә. Жарайсыңдар. Бастадық, балалар. Ұлттық тағам. Қане, Кәрім, ұлттық тағам дегенде есіңе не келеді? Бешбармақ. Дұрыс. Ұлттық аспап. Домбыра. Керемет. Әшекей. Тамила, ұлттық әшекей дегенде не есіңе келеді? Жүз. Дұрыс. Ұлттық ойын. Асық ату. Керемет, жарайсың, Женя. Ұлттық дәстүріміз. Балалар, қане, есіне салайықшы. Бесікке салу. Қайталайық, балалар. Бесікке салу дәстүрін айтып тұр, иә, Максим? Жарайсың, Максим. Асық асыл мұрамыз. Асықтармен біз көп ойындар ойнаймыз. Дарья, қара, ортада қандай сан тұр? 5. 5 саны тұр екен. Бұл қандай түс? Қызыл. Балалар, көмектесеміз. Қызыл. Ал бұл ше? Ақ асық екен. Сары асық. Көмектесеміз, балалар. Көк асық және жасыл асық екен. 2, 3. Алан, лақтыр. Керемет! Керемет, жарайсың. Ұлттық құндылықтар. Бұл білезік, бұл қаптырма, бұл сырға, жүзік. Керемет, ал бұл моншақ, моншақтар. Балалар, қараңдар, бұл алқа, алқа. Ал бұл не екен, балалар? Білезік екен. Керемет. Саны, керемет, қане, енді санап өтеміз. 1, 2. Балалар, ортаға қызыл түсті асық қоямыз. Қызыл. Керемет, жарайсыңдар. Ал енді санайықшы. 1, 2, 3, 4. Санай ғой. 1. Қане, бәрін санай ғой, өзіңдікін сана. Бір, екі, керемет. Қане, үш санап екен, санай ғой. Үш, керемет. Қане, қыздар, санаңдар. Бір, екі, үш, төрт. Балалар, көмектесіңдер. Ал, сендер, қыздар. Керемет, жарайсыңдар, балалар. Еркем, еркем, еркем ай, еркелеген еркем ай, еркелеген еркемді еркелетсем екен ай. Екі, үш. Санай ғой. Бір. Балалар, сендерге шертпек ойыны ұнады ма? Ендеше мен қатысушыларымызға мынандай керемет сыйлықтар дайындап қойдым. Міне, саған киіз үй, саған түйе, екінші орынға домбыра. Керемет, саған. Және бірінші орнымызға домбыра. Балалар, не деу керек? Рахмет.